міне сүмбен ұйғыр ауданының акиматы. Бүкіл амонына дейін түгел бәрін басып тастаған әкімшіліктің алдында. Төрт автобус тұр. Жігіттер ондай әңгіме айтпаңдар. Олар да міндетін атқарып отыр. Иә. Ұйғыр ауданының әкімшілігі. Тек қана сүмбеліктер жоқ мына жерде. Әшейінде шулап жүрген. Соған ішің ашиды екен да, мүмкін Шошанай, Подгорный, Чонжың жігіттері жүр. Ал сүмбенің жігіттері жоқ. Төрт автобус Амон келді. Кәрі уже батты алып келді Алматы облысының әкімі. Алдың күні қазақтар мен ұйғырлардың арасында қиын жағдай болған. Сол жайлы. Тағы да кәрі жиналыс болады, жиналысқа кіреміз. Түнімен тағы да түсіріп жібереміз жігіттер. Қандай мәселе көтерді? Сен все в основном барлығы жаңағы төбелес емес, а именно мынау ауданның атын айтам. Иә, бір мәселе осы жерде. Соның бәрі уже последствия. Содан шыққан жағдай. Поэтому мен дәл өсөйтіп осының бәрін ана Астанаға неге жеткізем? Айтам. Иә. Уже буквально ертең айтамын. Потом кішкене мынау бәрі дұрыс болып не мы тоже стараемся не ездить қазір Астанаға. Мынау коронавирус көп бұрын біз мен әр кездескенде нұр сұлтанға барғанда елбасына или президентке кіремін премьерге кіремін министрлерге кіремін мәселелерді шешіп жүремін ғой. Қазір жағдай бір болғанда мен өзім арнайы жазылып мемлекет басшысына кіріп мына жағдайлардың бәрін айтып беремін деп мен сіздерге уәде міне беріп отырмын.